Осыдан екі күн бұрын шаңырақ екі ықшамауданында екі жасар бала Әниз Есімхан із-түссіз жоғалып кеткен еді. Анасы мен туыстары және көршілері іздеп таппаған соң полицияға хабарласқан. Өкінішке орай баланың мәйіті бүгін түскі сағат бірлер шамасында ауладағы әжетханадан табылды. 24-ші тамыз күні шаңырақ ықшамауданындағы өркен көшесінде орналасқан 26-ші үйде бала жоғалып кетті. Тапа-тал түсте оның қайда кеткенін ешкім білмейді. Өйткені бұл сәтте үйдегі 5 ересек адам шырт ұйқыда жатқан еді. Қараусыз қалған бала далаға шығып кетіпті. Көршілердің айтуынша ешкім ештеңе көрмеген. Тек Аниздің әжесі іздеп сұрастыра бастағанда ғана білген. Біз 11-лерде далаға шыққан кезде апасы сұрады, баламды көрген жоқ немеді. Сол уақыттардан бастап Әнезді жақындары өз бетінше кешкі жетіге дейін іздеген. Алайда амалы таусылған соң полицияға хабарласқан. Ішкі істер департаментінің қызметкерлері түні бойы аудандағы барлық шұңқыр қуыс тесіктерді тінтіп шығыпты. Тек іздеу жұмыстарының екінші күні баланың мәйіті ауладағы әжетханадан табылды. Қазіргі таңда кішкентай баланың өлімінің себеп салдарын анықтау мақсатында сот-медициналық сараптама тағайындалды. Алатау ауданының ішкі істер басқармасында сот алды, тергеу жалғасу үстінде. Қазір үйдің ауласын арнайы жасақ қоршап тұр. Тексеру аяқталғанша бұл аумаққа жан баласы кіргізілмейді. Тергеу барысында кішкентай баланы қараусыз қалдырған ересектердің іс-әрекеті де қаралады дейді ішкі істер департаментіндегілер. Лаура Қуанышқызы, Мұратбек Алмасхан, Қазақстан ұлттық телеарнасы.